Фариза Оңғарсынова, «Жетімхана». Сәбилер үйі толы бар асылға. Кілем бе, күйсандық па, ағашы ма, ылғи бір шытынбайтын жылы жүздер, байлық та, мейірім де бәрі осында. Қыз бала ойнап тұрды алаңдамай, сәбиге қадалмайды жанар қалай. Даладан кіріп келген мені көріп, кілт тұрды, ұмтылды да маған қарай. Құшағын ашатындай ай қараке, ұмтылып, тоқтап қалды қайта кенет. Білмеймін, дәметті ме осы кісі, құлыным деген сөзді айта ма деп. Лас деп ұрыссана басы қолын, сәбиге ашу да асыл оның. Жүректің бар жылуын саусағына жиып ап, кім өреді шашынан? Айналып айға теңеп, күнге теңеп, тұра ғой, кейне ғой, жүр көкелеп. Жайраңдап жан ертіп ертең оны мектепке апарады кім жетелеп? Кейбіреу құм шашқанмен елге, тілге сүйкімсіз сәби болмас жер бетінде. Булығып, мен де өзім де тұрып қаппын. Білмеймін, ол жетім бе, мен жетім бе? Қадірлем, қазақ деген құндығыма, ұрпаққа ұл да мұра, жыр да мұра. Лақтырған көзім күлге сол әйелдің татымай тұрған май тырнағына. Білмейді ол ана тілін, әкесін де. Адам ба, әке әлде зат есім бе? Көрмеген ешқайсысын, қайдан қалай қалып жүр папа деген ат есінде? Жарқ етіп, анам бір күн келер ме деп, құттай қыз бір үмітке сене дерек. Балаңа бере алмаған жан жылуын дүниеде кімге керек, неге керек? Шаршадым, шалқып айтар жырым қалмай, қаншама қайшылықтар ғұмыр далай. 5 жасар бүлдіршін қыз жетімхана ішінде шыбын тайып жығылардай.